Salamat istərmək студенттер, ғылым езектеу негіздері пәнінен келесі дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы ғылым езектеу жұмыстарының түрлері, бағыты және жіктелуі. Жоспары бірінші сұрақ ғылым езектеу жұмыстарының түрлері, екінші сұрақ ғылым езектеу жұмысының бағыты, мақсаты және үшінші сұрақ ғылыми зерттеулердің келуі. Енді біз өткен сабақта естеріңізде болса, ғылыми зерттеулер ұйымдастырылуы және жүргізілуін қарастырған болатынбыз. Енді осы қазіргі таңдағы ғылыми зерттеу жұмысының түрлерін, бағыттарын анықтаймыз және олардың жіктелуіне тоқталатын боламыз. Жалпы ғылыми зерттеуге дегеніміз не? Мұны біз бірінші сабақта өтіп кеткен болатынбыз. Сіздерде бұл ұсыныс бар, яғни нәтижелі түсініктер, заңдар және теориялық түрде көрінетін мақсатқа бағытталған таным болып табылады. Ғылыми зерттеу бұл жаңа құбылысты тану және зерделейтін объектінің осы заңдылықтарды кейінгі практикада қолдану үшін әртүрлі факторлардың әсеріне байланысты өзгеру заңдылықтарын ашу болып саналады. Ғылыми сол сияқты ғылыми зерттеулер әртүрлі өлшемдерге, берілген міндеттерді шешу әдістеріне, зерттеу нәтижелерін қолдану аясына, зерттелетін объектінің түрлеріне және басқа да факторларға байланысты жіктеледі екен. Енді біз осы жерде ғылыми зерттеулердің жіктеуіне дейін оны айтқан ең бірінші түрлерін бөліп алайық. Қандай түрге бөлінеді бірінші? Соған тоқталайық. Жалпы
Odan alınan nəticələri yaxın vaxtda qoldanı məsələlərdə qoyulmaydı. Al qoldanmalı ғылыми зерттеулерде реел ғылыми жетістіктеріне сүйене отырып өмірге жақын түсінікті міндеттерді қарастырады. Мұнда ғылыми нәтижелерді іс жүзінде пайдалану негізгі міндет болып табылады екен. Ғылыми нәтижелерді іс жүзінде пайдалану. Аты айтып тұрғандай қолданбалы, қолданыста пайдалану. Әр зерттеу енді мына екінші сұраққа көшетін болсақ, бағыттар деп сөйледік. Әр зерттеу жұмысын белгілі бір бағыттағы болады екен. Яғни ғылыми бағыт дегеніміз не? Зерттеу жүргізіп жатқан ғылым немесе ғылымдар кешені. Яғни осыған байланысты ғылымның салалары бойынша ғылыми зерттеулер бірнеше бағытқа бөлінеді. Бұған дейін белгілі, яғни техникалық бағыт, жаратылыстанушылық бағыт, гуманитарлық бағыт, мысалға медициналық бағыт деген сияқты ғылым салалары бойынша бағытталады екен. Қазіргі таңда осы ғылыми зерттеу жұмыстарында дамытуға қажетті, қазақстанның елімізге қажетті деп бірнеше басым бағыттар белгіленіп отыр. Яғни осы салаларды дамыту көзделуде. Айталық, бұл энергетика және машина жасау бағыты, табиғи ресурстарды, оның ішінде су ресурстарын тиімді пайдалану, геология, қайта өңдеу, жаңа материалдар мен технологиялар, қауіпсіз бұйымдар мен құрылымдар, одан кейін келесі бағыт бұл геологиялық бағыт. Одан кейінгісі ақпараттық телекоммуникациялық және ғарыштық технологиялар, бұл да қазіргі таңда өте өзекті ғылым бағыттары болып саналады. Агроөнеркәсіптік кешеннің тұрақты дамуы және ауыл шаруашылығы өнімінің қауіпсіздігі бағыты белгіленіп отыр. Өмір және денсаулық туралы ғылымдар, мәңгілік ел ғылыми негіздері, яғни бұл гуманитарлық ғылымдар саласындағы іргелі және қолданбалы зерттеулерді құрайды. Ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс, жаратылыстану ғылым саласындағы ғылыми зерттеулер, білім мен ғылым саласындағы зерттеулер деп жаңа басым бағыттар белгіленді. Ғылыми зерттеудің мақсаты, яғни мақсатына байланысты да біз үш түрге бөледі екен. Бастамалы, қолданбалы және өндірістік. Бастамалы, қолданбалы, өндірістік. Бастамалы зерттеулер табиғаттың жаңа заңдары мен принциптерінің пайда болуына негізделеді. Олардың мақсаты қоғамның ғылыми білімінің артуына себепші болу. Мұндай зерттеулер белгілі және белгісіздік шекарасын өзгертеді. Ал қолданбалы зерттеулер табиғат заңдарын жаңа тәсілдерін анықтаумен және салаларда қолданысымен байланысты. Өндірістік дейтін болсақ, адам кәсібінде практикасында бастамалы зерттеулер нәтижесінде ғылыми білімнің қолданылуы болып табылады. Ғылыми зерттеулер төмендегі өлшемдер бойынша жіктеледі. Енді үшінші сұраққа келейік. Ғылыми зерттеулердің жіктелуі. Төмендегі өлшемдер бойынша жіктеледі. Яғни бірінші, ол қоғамдық өндіріске байланысты жағынан. Екінші, қаржыландыру көзіне байланысты. Мақсатына байланысты. Одан кейін халық шаруашылығына қажеттілігіне байланысты. Зерттеу ұзақтығына байланысты бөлінеді. Қоғамдық өндіріске байланысты жағынан ғылыми жұмыстарды төмендегідей тағы да жіктеледі. Жаңа технологиялық үрдістер, машиналар, құрылыстар, өндірістің тиімділігінің артуы, еңбек шартының жақсаруы, жеке адамның тұлға болып дамуы сияқты бағыттар. Келесі қаржыландыру көздеріне байланысты ғылыми зерттеулер төмендегіше жіктеледі. Мемлекеттік, бюджеттік, өндірістік келісімдік және қаржыландырылмайтын. Мемлекеттік бюджетте әрине атай тұрғандай ғылыми зерттеулер мемлекеттік бюджет есебінен қаржыландырады. Ал өндірістік келісімдік деген ол келісім шарт негіздері, өндірістік келісім шарт негізінде белгілі бір мекеме мен зерттеушінің арасында шарт жасалады. Сосын мекеме сол ғылыми зерттеушінің жүргізуге сол қаржыландырып отырады. Оны келісім шарт негізіндегі зерттеулер дейді. Және қаржыландырылмайтын зерттеулер келіссөз туралы келісімшарт негізінде ғана орындалады екен. Ғылыми зерттеулер орындалу сатысына байланысты да үш түрге жіктеледі екен. Бірінші ол ізденушілік, екінші ғылыми зерттеушілік, үшінші өндірістік тәжірибелік. Яғни ол бірінші іздену атайып тұрғандай мәселені шешудің негіздері, жолдары, әдістері белгіленеді әуелі алдын ала. Одан кейін ғылыми зерттеушілік жаңағы алынған мәселе бойынша әдістері бойынша әрмен қарай инженерлік шешімдердің
алгышарттарын жасайтын қажетті тәуелділіктерді қасиеттерімен заңдылықтарды құру болып табылатын ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструктивті жұмыстар. Екіншіде ол жұмыстар басталады, зерттеуге енгізіледі. Ал ең соңғы сатысы ол өндірістік тәжірибелік, аты айтылып тұрғандай алынған нәтижені, яғни бұл жаңағы эксперименттік университет дамуға, оның басты міндеті зерттеуші зерттеуді практикалық іске асыруға жеткізу және өндіріс жағдайында апробация қолданыстан өткізу. Және пилоттық сынақтың нәтижелері бойынша өндірісті өндіріске кеңейту үшін техникалық құжаттамаға түзетулер енгізу. Егер әлдебір жаңа алынған нәтижеге келіспеген жағдайлар болса, соны еңбегі енгізуге болады. Мінекей осындай бұл жаңа кезеңдері бойынша бөлінеді. Сонымен енді бүгінгі сабақты қорытындылай келе, ғылыми зерттеулердің бірнеше түрі бар екенін анықтадық. Ол және біріншіден теориялық, теориялық эксперименттік және эксперименттік бөлдік. Одан кейін ғылыми зерттеулердің бағыты, бағыттарын ажыраттық, бірнеше бағыттары бар. Көбіне олар ғылым салалары бойынша бөлінеді, ажыратылады. Одан кейін қолдану саласына байланысты зерттеулердің бөлінуі, іргелі қолданбалы деп бөлінуі, соны қарастырдық. Одан кейін қазіргі таңда басым бағыттарға тоқталдық. Және жіктелу бойынша ол мақсатына байланысты бөлінуі, одан кейін қоғамдық өндіріске байланысты жағынан қаржыландыру көздері бойынша ауыл шаруашылығы қажеттілігіне мақсатына байланысты жіктелетінін айттық. Және келесі сатысына ва орындалу сатысына байланысты бірінші түрде бөлетін бөлінетін тоқтадық. Не осындай мәселелерді біз қарастырдық. Енді бесінші сұрақтар үшін отырмыз. Бірінші, ғылыми зерттеу жұмыстары қандай түрлері бар? Ғылыми жұмыстар қандай өлшемдер бойынша жүктеледі? Ғылыми зерттеу жұмыстың бағыттары қалай анықталады? Қоғамдық өндіріске байланысты жағынан ғылыми жұмыстар қалайша жүктеледі деген сұрақтар қойылып отыр. Осы сұрақтарды сіздерге енді дайындалып келесі лекцияда және тағы да дәріс барысында сіздерге тиісті тапсырмалар беріледі. Осымен дәрісіміз аяқталды. Әдебиеттер соңында әдебиеттер беріліп отыр. Сау болыңыздар.